Енді олардың барлығында бір типті терапевтический тұлғамала кеске әзірленген болып келеді. Екінші этапы Р-блогы менен Б-блогында бірінші және екінші бөлімше орналасқан. Әрқайсында 50-дің үстінде ауырлар бар. Қазір көреміз. Қазір сонда әркімді ғой бұлардың да. Жалпы бар ғой бір сұрақта, мына мол полностью провизорлық болды ма сонда қазір? Бүкіл аурухананың барлық бөлімшелері провизор госпитальге бейімдері өзгертілді. Түгел толықтай мол. 370 адам қазір қазір. Бүгінгі таңда 370-тің ішінде адамдар. Оның ішінде 50-ге жуығы реанимациялық бөлімшеде, қалған орта ауыр жағдайдағылар бөлімшелерге орналасқан. Аха. Қазір енді сіздің сөзіңізді Абат Жаңғырханұлы. Бүгінгі біздің осы провизорлық, осы неге келгеніміздің себебі, сіз бір ауыз сөз айтып кетіңізші, осы басында халық білсін. Бірінші біздің мақсатымыз жалпы дәрігерлердің жасаватқан жұмыстары, ішінде оларға біріншіден алғыс білдіреміз. Қандай қиыншылықтары бар, қандай қосымша оған болып біз көмегімізді оларға көрсете аламыз. Және де кейбір біздің халықтың тарапынан үлкен бір әртүрлі арыздар түседі, оның ішінде басынан бастап осы науқастардан ауырған кезде қабылдау бөлмесі арқылы кейбір азаматшылардың жазасын қабылдамайды. Және де ең көп жалпы көпісін айтатын мына жатқан кездегі науқастарға дәрігер келмейді, көңіл білдірмейді, емдемейді. Сол мәселе әрине біз маманымыз, біздің мәселеміз ашық болсын. Шынында науқастарға дұрыс демесін. Енді өздеріңізде білесіздер, күнде бір адам жазады да, провизорлық орталыққа бардыңыздар ма, көздеріңізден көрдіңіздер ма деп. Сол үшін бүгін біздер осы жерге келіп тұрмыз, аяқтай келіп, көзбен көріп. Сосын бізге мына аштықты бүгін қамтамасыз еткен Маңғыстау облыстық әкімшілігіне және біздің облыздарға үлкен рахмет айтамыз сіздерге. Ештеңені жасырмай осылай ашық түрде көрсетуге, сондықтан да ары қарай жалғастырайық та. Халықтың түсінбейтін мәселелері сосын сонымен қатар мына дәрігер азаматтарымыздың да жаңағыдай бұлардың толғандырып тұрған мәселесін біздер де қарауымыз керек. Тек бір жақты емес, екі жақты. Әрине, иә. Қазіргі күннің батырлары деп жатырмыз. Шынымен де ажал мен өлімнің арасында арпалысып жүрген адамдар. Сондықтан бұл кісілердің де мәселесін қарап, иә, мүмкін біздердің жеткізетін, көтеретін мәселеміз бар ма? Біз қайткенде де халыққа жақсы болсын, дәрігерлерге де ыңғайлы болсын деген мақсатта келіп жатырмыз. Бір сұрақ маған Жұмабекқызы. Жалпы шын айтқанда көп жерлерде естиміз, басқа өңірлерде біздің де сондай бар деп та, еріктілердің көмектері өте қажет. Себебі қазақстанда әрине көп адамдарге мүмкіндік емес жүйе ретінде, бірақ еріктілер мендеген азаматшалар осы үй үшін көмектескен деп арнайы бір көп болса бір апталық курсты өткізіп өшеді санитария өтеді. Кейбір мысалы азаматтарым бар, мына өте қоғамы белгілі Кирилл Осин деген экологымыз, ол айтады мен бұрын фельдшер болып қалған санитарлық деген бар. Аят көзілдірікті кей дейді. Жаңағы өз көмегімді аямай бар, осында ақысыз жұмыстағы дайын деп та. Мен сол денсаулық сақтау басқармасының дәстәрімен қосқанмын, бірақ өкінішке қарай оны әзір керек емес сияқты. Негізінде сондай еріктілердің көмегі қажет па? Марлықпай. Бүгінгі таңда біздің осы Маңғыстау облыстық көп бейінді провизорлық госпитальда 8 үлкен жастағы еріктілер және 5 жастар бізге көмектесіп жатыр. Олардың барлығын арнайы тіркеп алып, түсіну жұмыстарын жүргізіп, қолхаттарын алып, біз сол жұмысқа пайдаланып отырмыз. Үлкен жастағылар олар оттегі баллондарын тасымалдауға, жеткізіп беруге көмектеседі. Ал жастарымыз біздің жасқанат орталығынан, жастар орталығынан келіп жатқан Нұқаш бастаған жастар, олар да арнайы санитарлық минимумнан өтті бізден. Арнайы қорғаныс киімдері менен, маскі менен қамтамасыз етіп, күнде сағат 5 пен 8-дің арасында науқастарымызға келген, үйінен келген азық түліктерін, дәрі дәрмектерін жеткізуге көмектесіп отыр. Басында провизор тек қана бір блокта болған кезде өте жаңағы сұраныс көп болды да, олар есепсіз ішке кіріп кетті. Өкінішке орай олардың көбісі жеке мақсатта кірген болып шықты. Бір азаматшаларымыз арнайы видео роликтер түсіріп өзінің пиары үшін пайдаланып кетті. Олардың барлығымен әңгіме жүргізіліп, біздер кешірім сұрап оларды қайта кіргізбейтінімізді айттық. Себебі біздің жағдайда қазір ешқандай пиардың немесе бір жағымсыз ақпараттардың жан жаққа тарағаны керек емес. Қазір
еріктілер де біздермен бірге тек қана науқастың өмірі үшін, денсаулығы үшін күресетін бағытта жұмыс жасайтын керек. Бізге жаңағы арзан авторитетпенен өтірік пиардың қажеті жоқ. Өте қиын жағдайда қазір аурухана басынан өткізіп жатыр, бірақ сізбенен, елменен, осы еріктілерімізбен бірігіп біз бұл індетті жеңеміз деп отырмыз. Яғни тағы да қажет әзірше жоқ. Сол адамдармен қазір жұмыс жасап отырмыз, белгілі бір графикпенен. Кейде мысалы кір киімдерді кір жуатын орынға жеткізуге көмектері керек болады. Кейде медициналық қалдықтарды шығаруға біз сол адамдарды кезектестіріп графикке қойып соны жұмсап отырмыз. Бізге көп адамның келіп мүмкін басқаруға мүмкіншілік туғызбай ажиотаж болған емес, аз адам болса да сапалы жұмыс жасағаны керек шығар. Онда жалғастырайық, да? Сіз көрсете беріңіз бен жайлап. Мұнда сізде бірінші терапиялық бөлім орналасқан. Енді аурудың госпитализациясы көп болғандықтан аят кекіші аят печатын кекіші дұрыстап көші қоны қолымды жапшы деймін. А? Қолымды жапшы. Қалай жабатын? Ішіне кіргізіп шеш. Мынау бірінші терапиялық бөлім. Саламатсыздар. Бөлімнің меңгерушісі Айнагүл Бекжановна. Айнагүл Бекжановна, ішіңіз тарау деп істемей осы жерден. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Алдымен сізге алғыс білдіреміз. Осында еңбегі үшін алғыс білдіреміз. Қоғамдық кеңес облыстық мәслихат. Айтек танымал дәрігер, оны бәріміз білеміз облыс бойынша. Қанша ауруымыз жатыр, қатаң бар ма? Сегодняшний день 57% за ночь поступило очень много, тяжелые. Четверо из них переведены в реанимацию. Более-менее, которые справляемся, находятся у нас в предпалате. Но больные все заслуживают внимания. Конечно. Средней тяжести, да? Средней тяжести у нас нет, а пока все тяжелые, психологически стабилизируют. Не могу сказать уверенность, что они средней тяжести. Как по поводу медикаментов поставок? Ну, слава богу. Вовремя, количество? Ну, в больнице у нас особых сил никаких проблем нет. Лекарственное дело работает. Все необходимо по протоколу получается. Если нет каких-то определенных, то доставляют нам аналог. Пока работает. Ага, все. Пока понятно. Сейчас, да, сейчас развернули сердечно-сосудистую, которая более-менее стабильная, переводит туда, тяжело сюда, иначе мы не помещаемся. Там не найдется двух мест для этого? Они будут здесь. Если стабильно перемещают туда, здесь доктор еще... Ага, вон да. Наш осталось. Я положила, да? Жалғастыра береміз. Біз көріп шығамыз ба? Көрейік, келдік қой, кіріп көріп. Айнагүл Айтжановна, как в целом, қандай көмек керек? Как это будет? Медикам, предложение. Пациентам улучшить работу. Адамдар түсірмей ақ қояды да? Реанимация не может поместить всех пациентов, поэтому мы взяли на себя эти обязанности. Здесь у нас отдельный сердечный сосуд, который 24 часа круглосуточно следит за этими пациентами. Здесь у нас женская палата, здесь мужская. На уже реанимация, да? Палата интенсивной терапии. Реанимация емес, соған жақын, да? Барқынды емле бөлімшесі. Самыца. Стабилизируется, мы переводим вот в общую палату, у нас все поэтапно. Ага. Здесь кто ждет, ты поступишь, тяжело там. Я жоқ түсіргі қажет. Здесь, который более-менее стабильно, переводим сюда, отсюда не уходит в общую палату. Ага, хорошо. В общем, у нас поэтапно, чтобы уже внимание... Сергей, можно там визитировать? Пожалуйста. Аят сен сұрапшы. Бүгінгі саулық отбасыңызға қатысты дейміз. Қалай, мына дәрігерлердің қарап, ем-дом көңілден шығып жатыр ма? Қанағаттандырады ма? Қоғамдық бақылау, қоғамдық кеңестер, облыстық партиядан деп жатыр. Сол азаматтардың жағдайын білейік, дәрі дәрмек, ем-дом қалай тиісті деңгейде болып жатыр ма? Кешірсе қандай бір сұрақтар болады да? Түскен науқастар ағайындары жан жақты дәріханаларда дәріхана іздеп бастайды. Сол дәріхана табылмасы қиналады сен науқастарда, сен ауруханада дәрімен қамтылмайды деген сондай мәселе бар ма? Былай жалпы мына медицина қызметкері қарым қатынасы ем домы қалай тиісті деңгейде өте жақсы ма?
кішкене дәрілер бір не бар дейсіз ғой да. Бұл енді дәрігерлердің кінәсі емес, мына бізге өмір келіп жатқан дәрілер кішкене кідірісі бар. Иә, оны бақылап отырмыз. Театрдан машина тонау бүйдеуден күтіп алып бері қарай алып келіп жатырмыз. Жолда талантар деп жүріп кетпесін деп та. Сондықтан бәрі жақсы болатын шығар деп үміттенеміз, сенеміз. Иә, аман болыңыздар. Просто жақсы қарап отыр деп айтып отыр. Сен кішкене дәрі-дәрмектен кіресің. Еді мен палаталарға кірген жоқпын, себебі ауырып жатқан адамдарды түсіргенге қажет жоқ болмайды. И потом приходят инструктора и по каждой палате делают дыхательную терапию. Помимо того, что они интенсивно на рекомендованную терапию получают. Он раньше палаты, да? Наталья Олеговна. Одесская палата, добрый вопрос. Оберч палатама. Наталья Олеговна. Кислород, это все в номере, да, направляется по графику, нету, да, по перебою. Очень много этих людей, как отдельная медсестра, по мере того, как подходит, чтобы здесь перебой не находится. Сейчас понимаю. Хорошо, дальше он доблагодарим. Сам отца. Ну это основное все, как раньше в больнице было, так функционирует. Өздеріңіз естідіңіздер, мен сразу ескертейін, палатада жатқан больныйларды мен көрсетпейін, түсірмейін бетәлпетін, егер рұқсат берсе түсірем. Екінші палата, адамдар жатыр. Бірақ сұрақтарды қойып, дәрігерлерді көрсетіп жатқан көмегі дәрі-дәрмекте жетпейді ма, соны сұраймыз. Женский мужская отделец. Мынау столовая, да? Тек тамақтарды. Иә, иә. Столовыйға кіре, жоқ, кірмейміз. Вот енді айналайын. Саламатсыз. Саламатсыз. Абат, сіз не ма, жа? Біреу жазып кеді? Иә, біз әлеуметтік желіден шыққан бір кейбір азаматтар. Осы палатада жатқан ба? Аха. Кездесіп, сөйлесіп. Дұрыс, дұрыс. Науқасты өзі сұрай келді, қалай қолшын. Дұрыс, дұрыс, иә. Шағым бойынша. Дұрыс, дұрыс, иә. Жүр, барайық сол палатаға. 11-ші палата деді ол. Наталья ма? Какой этаж? Абат, мында мне. Бірінші палатаға жақта деді ша? А, солай ма? Абат, рұқсат сұрақ қой, түсіріңдер. Аят, аят. Қалай дейді бәрі? Сұрақ қойдың ғой. Жақсы дей ма? Дәрігерлердің қарауы қалай? Дәрі-дәрмектер жеткілікті дей ма? Аят. Рұқсат сұрап көрші, кейбір парақтарға түсіріп не беруге, комментарий беруге адамдарға. Бірінші микроэнді провизорныйға бұйыртса барамыз енді біздіңге. Санитарный состояние, тазалық, бәрі жақсы, да?
Абат, жаңыртан, комментарий берем, екен сұрап көріңізші. Халыққа комментарий беретін бар ма? Асканаларға сөй күрмейіндер тұрмыз қо біздер. Қалай, бұлай жүреміз бе, бұлай ма? Ол бәрі бір ойында, бәрі бір ойында. Бір бөлімен келуші. Енді бөлімен келушіне байланысты ғой, бөлім. Тағдай. Палатаға кіріп, егер де палатаға кіріп бар ғой, адамдардан сұраңызшы деп, егер рұқсат берсе біз сұрар едік, рұқсат көбісі бермейді. Жоқ, бәлмен іште жатқан адамдардың өзінің құқығы. Рұқсатын алу керек қой, болмайды, оның сол кіріп кетуге. Мысалға, жамырап айтып отыр ғой жаңа. Иә, сол сыртынан сүріп тұрмын ғой енді. Жалпы енді ешқанымыз Рима ханым. Ал. Айналасын жаңа секілді біз дәрігерлердің кедері ол сөзсіз, шын айтқанда. Бұрында да біз аса араласып білетін осындай мықты білімді маман. Қазір қиын кезде өзінің жалғастыра алғысымыз білдіреміз. Қандай көмек болса айтыңыз, біз қолымыздан келгенше сізге қолдауға көмек көрсетуге дайынбыз. Я вообще очень удивлена, все равно население у нас молодцы, все звонят, спрашивают, очень много кто хочет помочь. Два зрителя сюда сегодня позвонили, сказали, мы можем вам таскать воды, но мы хотим защиты, если вы себя обходили, мы можем приехать и заправить. Вот сейчас такой необходимости, что кондер мы активно не включаем. Население все равно, как бы и паника, но есть те, которые очень желают помочь без воды. Вот, воды, вот кто-то даже говорит, что вот, сижу на дамбре, собираю. Но пока заходить нельзя, к сожалению, у нас дома приятно. А пациенты, родственники, мы сюда не запускаем, все внизу, и дают управление по этажам, и вот девочки включают. Мы, в свою очередь, системно обеспечиваем водой, бутылированной водой, фруктами через Сергея Демонтаевича. Да, мы, конечно, мы все знаем, поэтому сюда придем. Это медикаменты, если ребенок. Вот сейчас вот здесь именно лекарственное обеспечение. Просто мы хотели тебе вопрос, на уровне республики поднимаем, часть обеспечения, может, есть определенные. Мы бы хотели, чтобы поступали в достаточном объеме, потому что к нам приводят, пациентов же очень много, а антибиотикотерапия, она требует полного курса. То есть, если пациент получает эту группу, он должен 7-10 дней получить. У нас получается так, сейчас пришло, мы начали активно делать, пациент выходит в состояние, но мы не можем даже до него дотянуться, потому что опять там где-то доступно было такое перебой. А какая-то газель или что там застряло. Это вопрос перебоя. Да, перебой на обеспечении. Проблема в этом. А в остальном плане хозяйственной части, санитарной части, у нас никаких проблем нет, физиотерапевты работают, нам нужны медикаменты. Чтобы было без перебоя, что когда надо, вот. Аня Сусяна, вас время свет. Рахмет, Алла раз, спасибо вам. Спасибо вам. Бірінші микроянда провизорный өте нашар деп жатыр. Барамыз ол бірсі. Барамыз оғанда. Мына төртінші қабатта кеше бір бізге жазған жерде. Төртінші қабатта сол бір адамдарға кіріп шықса, сосын жаңағы дәрігерлерге кіріп шықса, себебі әлеуметтік желіде жазылғасын. Иә, біз дұрыс иә. Жақындарына. Иә. Енді міне сіздер көздеріңізбен көрдіңіздер ғой. Палаталарға кірдіңіздер, сұрадыңыздар. Марина, вообще как вот? 37. Мы как общественный контроль. Много есть определенных нареканий, что достаточно идет внимание со стороны медсестер, врачей, разных, да? Мы хотели поменять в другую сторону, реально. Мы сейчас по всем никого не забыли встать, мы получили разрешение в Владимире, спасибо вам. Мы хотели бы понять, первое, какие есть полностью, второе, ваше предложение.
И в третьей части нареканий смерти важно, есть ли достаточное внимание. Что касательно медицинского персонала, у нас штаты имеются, посты расставлены. Но учитывая, что большой наплыв пациентов и крайне тяжелый, рук не хватает в этом плане. Можно еще отработать нам хотя бы на посту отдельные медсестры, которые будут полноценными на пациентов. Не те, которые выполняют манипуляции, не те, которые делают нам выписки или еще что-то, или выполняют указания врачей, а именно медсестры, которые психологическим уровнем пациента занимаются, помогают по массажу. Очень важно, что это пневмония, вот этот массаж. Не хватает этой девочки. Я сама в реанимации помогаю сделать массаж. Два человека, которые помогают массаж. То есть массажисты, психологи, да? Да, очень важно. Потому что у людей паника, они закрываются, они боятся. Ночью плохо спят. Вот пока мы данные не пускают. Остальное врачи все делают, все делают. А какие еще предложения могут быть? Штат нам нужен еще. Штат, да? Нам нужен штат. Сейчас сколько у вас, допустим, у вас пациент по проведенной? У нас 6 этажей терапии, по 2 крыла, по 2-3 крыла есть выборки. В каждом крыле у нас 50-80 пациентов. Половина практически сложно. Половина более-менее, как сами дышат. Концентратор, слава Богу, нам дали. Сейчас достаточно кислорода. Чем можем, помогаем. Остальное уже да, от человека зависит. Да, у нас на самом деле, вчера вы видели, да, мы в группе концентратор наши спонсоры. Да, мы обучили, с ним нормально. До этого мы не помогали тоже. Если есть необходимость, то все. Мне, мнозиды жазы жатры, я готова дать. Скажите. Работать в массажистово. Вот, алло, был мой мэн, массажист Сикин. Потому что акимат вот сейчас не сел. А вы кем, вы не сел, блин, да. Мы были все, мы были, мы так сел, мы были, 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 мы Я не могу сказать, что я не могу сказать. Адам бір комментарий жазғанда да бір ойланып жазыңызшы. Былай істейші міне. Еді бар ғой, мен мына тікелей эфирді қосып қойдым ғой. Біреулер айтып жатыр, мына айди дайындап қойған біреулер показуха деп жатыр. Палаталарда бәрі бос дейді. Бізде палат бос, палаты неше палат бар бос? Бізде қазір бос палаты жоқ. Кеше гинекологиялық бөлімше болды бізде 4-ші этажда. Гинекологиялық бөлімшенің ауруларын облыстық перинатальды орталықпен ақтаукалалық перинатальды орталыққа облыстық денсаулық сақтау басқармасының бұйрығына сәйкес сол жерден ашылды тұрамыз. Соларды көшірдік. Енді кеше түнімен ол бөлімшені дезинфекциялап, бүгін таңертең қойтынерді қойып, уже ауруларды сол жерге қалдырамыз. Жаңа көрдіңіздер ғой, бір палатада бір осы орын жоқ. Иә, түсінікті. Бара енді Абеке 4-ке. Жүре, кезеттік. Еще қа неге барамыз керек па? Морг кейде барыңыз келіп тұр. Салдама қосып сұрақ береді. Бір сұрақ береді. Енді сұрақтан да дәрігерлер 24 сағат жұмыс істеп жатыр. Ол жерде телефон жанжап соғады әрине, ол оңай емес. Бақтыгерей Есенқұлов, қазір оқимыз эфирден кейін. Мына жерде бар ғой, очкимен қарап не істеп тұрудың өзі де мүмкін емес. Эфирді сақтаймын ғой. Жазып жатқан, айтып жатқан мынандай бір мәселе де. Мына жалпы пневмония симптомымен жедел жәрдем телефон соғады. Жедел жәрдемге науқасқа келеді үйіне. Пневмония КТ көрсеттім, 80%, 75%. Адышка болып қалса, сосын оны барып, былай қарағанда жедел жәрдеммен осы оқиға әкеледі. Сол кезде мына қабылдау бөлмесі жедел жәрдем жағында. Шарттар туындайды да, сағат аман құрсуы. Мына келген науқастардың жаңағы қабылдамау себебі айтады да, мында ұғымдарда 26-дағы провайдерде орын жоқ, оны қабылдай алмаймыз дейді да. Мен өзім бірнеше араласып сізге соқтым, ондай мәселе болған жоқ. Бірақ кейбір азаматтар соны айтады да,
соны дұрыс болу үшін түсіндіре берсең, себебі ондай дәрігерлер жаңағыдай осы 26 арнайы осы ауруханаға дайындаған ғой, дәрігерлер болса. Сондықтан ондай мәселе туындамайды деп есептеймін. Жалпы алгоритм қандай, соны бір айтсаңыз қысқаша. Бізде енді қазір орын бар, клиника бар, аралық орын бар. Бізде сонымен қоса бірінші бөлімді пайызын орталыққа тұрғындар скорадан сол жерден бастап ашқанбыз. Қазір сонда 44 бөлме болса, біз мына жерден сатурациясы 95-тен жоғары алгоритм жасап қойдық. Стабильный бөлмелерді бүкіл суретқа жіберіп А бізде, мысалы, кемелер кемелерде 80 болады сатурация. 80 сатурация деген мына өкпенің оттегін қамтамасыз ету ғой, жалпы ақпанның өткенде. Сондайына қарап реттеп жатыр. Ар жаққа кілең стабильный науқастар жіберіп жатыр. Ол жақта көрсі бос тұр. Ол жақта дәрігерлер бар, туыстар бар. Ал егер мынадай ауру болатын болса, реанимациялық қажет етіп қалады ау деген науқастар бар. Бізге жақсы. Себебі сол бірінші шағын ауданға көптеген шағында халық тұрамын көп сұрақ па. Себебі науқас осы бірге ауысып қасты бірде дұрыс медбикелер жағынан көңіл аударған дәрігерлер аз. Сондай бір нелер амында деп мысалы жағдай жақсы. Себебі дәрігерлер келіп тұрады, медбикелер келіп тұрады деген бір облыстық аурухананың бұрындарында науқастарға деген, науқастардың алдында деген беделі жоғары ғой. Нағыз медицинаның қаймақтары осы жерде, жоғары квалификациялы дәрігерлердің бәрі осы жерде. Бір жағынан да осы көп бейінді провизорлық госпитальде осы жерге ашуының да негізі осы біздің ең жоғары квалификациялы дәрігерлердің қолына беру. Бұған дейін олар өздерінің кәдімгі көп бейінділік аурухана болып өзінің бұрынғы созылмалы ауруларменен жаңағы қант диабеті, жүрек талмасы, инсульт, басқа жаңағы көлік травмалары, онкология бәрі осы жерде болды. Енді мына індеттің асқынуына байланысты облыстық штабтың шешіміне сәйкес провизорлық госпитальге осы жерге көшірілді. Оны босатуда, ауруларды жан жаққа таратуда оңай болған жоқ. Әлі күнге дейін біздің дәрігерлеріміз сол басқа жаңағы жеке емдеу мекемелеріне барған өздерінің ауруларын әлде де қатар алып келе жатып консультация беріп олардың еміне. Себебі олардың ішінде созылмалы аурулармен бірнеше жылдан бері есепте тұратын жаңағы ауыр жағдайдағы науқастар өте көп. Инсульттар әсіресе, онкологиялар, сосын жаңағы жүрек талмасымен есепте тұратындар, қан қысымының артериалды гипертензиямен есепте тұратындар, сосын жаңағы созылмалы жүрек аурулары, ХРБС, бөтеке, жарышар органдарының жаңағы жетімсіздігі, хронический почечный недостаточность, ас қорыту системасының созылмалы ауруларымен есепте тұратындар, сосын жаңағы инсультпенен реабилитацияны қажет ететін аурулар, біздің жаңағы политравма неше түрлі жол апаттарынан мүгедек болып қалған адамдардың барлығы да әлде болса осы аурухананың дәрігерлерінің кеңесіне жүгінеді. Олар жаңағы инфекциялық провизорда оларды алып қалуға мүмкіншілігі жоқ, сондықтан да олар басқа жеке ауруханаларға таратылады. Осы жерде халықтың арасында түсінбегесін осындай сұрақтар пайда болды, сол үшін және осы тек пайдаланып қалып айтсын деп түсінсін деп материалдық техникалық жағынан толық қамтамасыз етілген ошақ қой, сол емес облыста. Аят. Облыс бойынша да, қала бойынша да жалғыз аурухана ғой. Солай ғой. Онда жалғастырайық, мен де мына. Енді мына жерде адамдар жазып жатыр екен да, сіздерге үлкен рахметін айтып жатыр да. Сосын мынандай костюммен, мынандай жағдайда бұл кісілердің дауысы қатты шықпады, шықпады, шықпады деген андай сөздерді қойыңыздар. Өзіміз міне бір жарты сағаттың өзінде зорға тұрмыз, зорға сөйлеп та. Сондықтан да артық әңгімені қойыңыздар. Біз бір өтірік еріккеннен жүрген ешкім жоқ мына жерде. Дәрігерлер 24 сағат осындай уақытта осындай костюммен жүру. Мына костюмге рахмет айтамыз, бұл ең сапалы костюм бізде. Біз қараңыз, біз жарты сағат осы костюмді тұрып алып, қазір таңда өте ыңғайсыз сезінеміз. Кеше ресейден келгенде мақтады ғой. Не жасапты баяғы. Сондықтан бұл кісілердің ерліктері сөзсіз шығар. Мүмкін бар шығар, салбырттық кеткен шығар, қателік те кетіп жатқан шығар. Ол болады, любой жерде болады. Бірақ ол үшін мына сұрақты қоя кетейінші, Рима ханым сұрақ қойшы дейді. Енді мына жерде сұрақ көп, қайсыбірін қойып жатамын. Кімдер жүрген ауырған адамдар ма без маска жүр ғой коридорда дейді. Жалпы жүргендер бар маскасыз. Екінші бөлімнен бір бөлімнен екінші бөлімге жатқан ауырлар, олар тек
өзінің орнында қандағана шешу керек, бірақ жүрген үйде олар міндетті түрде басымен жүру керек. Енді оны адамдарға ескертіп жатсыздар ғой да? Ескертіп жатсыздар. Халықта көз эфирден көріп қалған нәрсесін айтып жатыр, о да дұрыс. Рахмет, аман болыңыз. Жоқ, енді сұрақты қойып жатырмын. Жаңағы тұрмақшы кіздер тұрдыр ғой. Ана жақтан ана бос шүлік. Біздер палаталарға кіріп, больнойлардан сұхбат алуға болады пікір, бірақ ол үшін больнойлардың рұқсаты керек. Ол кісілер рұқсат берсе, мен кірер едім, сұрақты қояды едім. Еді мен қасымда екі азамат кіріп, сұрақтарды сырттай қойып жатыр, мен сырттай түсіріп жүрмін. Ақтау қаласы, Маңғыстау облысы. Үш қой, біз төртке қой да? Ескертпей, біреулер жазып жатырда, ескертпей аяқ астынан неге кіріп келмейсіздер деп та. Біз осы ескертпей келген түріміз айтып, біз астан киінуіміз керек, бізге рұқсат беру керек, біз өз үйімізге, өз төрімізге кіріп шығып жүрген жоқпыз ғой. Соны айтам. Соны айтам. Осы жерге қойған сұрақтардың барлығына тиісті мекеме қызметкерлері жауап берер. Енді мен өзім медицинаның маманы болмағандықтан сіздерге қазір жауап қата алмаймын. Жалпы аман болыңыздар. Әрине комментарийдің түрі болады, біреулер кейінгеннен жазылады. Ахмет аға сәлем бердік. Егер кіруге возможность болса, әрине сұрақты қоямын. Иә, мен түсіріп жүрген. Осы эфирде. Бұйыртса, жайлап-жайлап осы қаладағы бүткіл провизорлық орталықтардың барлығына барамыз. Бірінші шағын ауданда айтты ғой, өте нашар деп жазып жатсыздар. Мүмкіндік болса бүгін барамыз. Енді мен қасымда жүрген азаматтардың барлығы да өзінің жұмыс бар адамдар. Сондықтан да. Бәрі жақсы ма? Абат, бір таныстарыңыз болса. Болса, не істейікші? Бөлімнің кірісі. Осы кісімен сәлеметсіз. Саламатсыз. Түсіндіру жұмыстар. Сосын және де біздің мақсатымыз, қандай да егер жұмыстарымызда ұсыныстарымыз болса, қиыншылықтар болса, соны жинап біз бірге облыс әкімі Василий Көпке бастап осы мәселеге жеткізіп, келер кезде мүмкін жетпей алатынша, білмей алатынша деген сияқты ойлаймын. Осындай нелердің арқасында шығады да, бір күйеу қысқартады. Шынар Әлдешова, дәрігер, терапевт, Мажан Шамилова осы бөлімнің меңгерушісі. Қанша адам бар бөліміңізде осында? Науқас. Алпыс бір. Олар орташа жағдайлар да? Тяжелыларда бар. Тяжелыда реанимацияға ауыстырдық. Қазір қайрақ деген кішкентай орта. Но тяжелый средний тяжести. Жазылып дайындалып жатқандар бар ма? Өпкесіне жазылып бедігер бір ақ ішінде. Енді біз тек қана ашықшылық екі елді ғана жұмыс жасаймыз болды ғой да. Жоқ, шыққандар бар, конечно, да. Ана шетте біреуін шығардық та, кеше егенін кеше. Жалпы халықтың қарым қатынасы қалай, азаматтардың паника бар ма, кішкене бір сондай эмоционалды. Енді адамдарды болғасын болады ғой ондай жағдай. Паника. Целый қой түсінікпен қарап отыр ма? Айтқаныңызды тыңдап. Айтқаныңызды тыңдайды, біз өзіміз түсіндіреміз солармен әңгімелесеміз айтып. Постараемся айтуға бәрін. Енді түсініп жатқандар да бар, кішкене түсінбейтіндер де бар, мына бәрімен жұмыс істей аламыз негізінде. Әйтпесе кейбіреулер айтады қарамайды, врачтар дейді, ондай фактор орын алмайды ғой. Ондай бізде айтып жатқан жоқ. Сұрап көріңіз өздеріңіз. Ондай ешкімше бетін түсірмей ақ былай сұрап көріңіз. Жоқ, жалпы сұрап келіп демалыс болса да жүр бәрі.
комментировать ететін аят, аят. Комментарий беретін адам болса, сұрақ көрш. Енді халыққа брекасы. Можно, да? Камерами можно, да? Ага. Солдат, Еще балдарды мидера. Жанай кайдар, да? Қараңыз, біліңіз, сонтан жақсы ем алып атыр. Кешес Абат Жаңырхан ол сізге жазды ғо? Е, маған жазды. Бүгін не келіп соны көріп тұрсы ғо көзіңізбен, е? Сосын мені жаңағы осы міндетін келіп келіп сөйінші. Е. Сіз айтқанда жаңағы, мен сұрайын деген, сіз айтқанда заминіздер, олар бағасы қалай төмен бе? Қандай? Нәтижелі, да? Нәтижелі, да, со. Тиімділік. Қазір мына кісілердің бәрі алыватыр мысалы подкожды бар, үш күн керек алады подкож мысалы. Амалда сұрақ, осы аппаратта кислорода концентратор. Концентратор. Осы мысалы қазір төрт адамнан ауқасы қазір жетікті ба, мүмкін парада керек па? Жетікті, қазір қазір таңда бізге қазір табуланшын алып келді, қазір азиенге 12 бар бізде. Қазір. Адамдар ауқастарға қажет болса қой алады. Иә, иә, конечно, қоямыз, ака. Рахмет. Сауық кетіңіздер, сауық кетіңіздер. Егер айтар сөздеріңіз болса, міне тікелей эфирді пайдаланып, шағымдарыңыз, ұсыныстарыңыз, бір тілектеріңіз болса да, бір айтам десеңіздер, пайдаланып қалыңыздар. Жоқ па ешқандай неңіз? Табылмай қаласыз ба? Зорға шақырасыз ба? Қазір мен айтайын онда. Жақсы онда сіздерге сауық кетіңіздер, аман болыңыздар. Иә, рахмет. Мына жерде бар ғой, жаңа бір не азаматша айтып жатыр да, медперсоналды кейде шақыру қиын дейді, келіп болмайды дейді да палаталарға. Шақырғанда тез келіп болмайды дейді. Сол жағына енді айтқасын ескертеді. Иә. Жалпы енді бір несі ғой, өз тарапынан. Мысалы, шаштавой бөлек, иә? Иә. Жағдай жақсы, мысалы, төмен болса, риск барады. Аха. Ой, жалпы палаталар бұрынғы жүйе көп басатын жүйе жоқ қой. Сол сол мәселе де, бұрынғы осы айтып жүрген мәселе. Зачем сала бізде алты палатада бір медсестра, міне ортада болса, ана деп бір жерден дауыс шықса жүгіреді. Жоқ, шынар, одан емес, мен айтып отырған былай да, жалпы ауруханалардың
21-ші ғасыр ғой, 2020 жылы мына аурухана салған кезінде жаңа технология қолданып, жаңалар болса, бұл дәрігерлер үйден дәрі, жалпы дәрігерлер мәселе. Аурулардың маскалары бар, өздері шешіп қояды енді. Бұл кісілер айтуын айтып жатырмыз дейді. Иә. Жоқ, айтады да, неге сіздер былай жүрсіздер? Олар больнойлар маска сұрағы қиын, қызық екен. Кислородный баллон. Оны бері қарай таситын адам бар ма сіздерде? Жоқ қой, тұр. Медсестраға қадам көтеріп алып қалар нәрсе. Алып қалар деген. Басында оның шаңғысы бар жаңа, адам бар. Оны кім тасып жүрсің? Мына жігіт бір жатыр жерде бір кісі. Ауру. Сол барып айтады жаңа ана кісіге барып айтады. Кислородный баллонды тасып жүр ма? Сол апарып не істейді? Медсестра қандай айтады, қалай тасайды ғой? Медсестраның жұмысы. Ана не жасал кислородный баллонды абатжанға қандай тасайтын бар еді ғой данда не? Жасалынды. Қазақ істеп көрді. Онда қажет болса, айтсаңыз, біз соны қамтамасыз отырамыз. Себебі біз өзіміз кешеген осы өткелде тасығамыз. Бізде мұнда осы бар, арнайы баллон тасуға жасалған. Иә. Егер де ондай сонда құрал қосып қосылса, біз сізге қамтамасыз етеміз. Сосын, сұрағым мынандай да, мен кеше әлеуметтік желіде Шыңғыс деген бала шыққан, Шыңғыс. Сол кім болатын? Қаржабаев Сережан, қамалжан деген. Иә, балаңыз үлкен не жазған екен. Мысалы, осы ауруханаға келген кезде сіздің жаңағы пневмонияның несі өкпелерді ауырсерце соны айтқанда біз қабылдаған жоқпыз. Жоқ, вчера четыре дня назад. Да, Сережан, у нас в социальных сетях поступило как бы обращение о том, что были проблемы при госпитализации вот Сережана, что при пневмонии больница не принимала. И сын Чингиз написал об этом. Мы просто почему пришли, это вот показательно, что вот Сережан Ага, был ли такой факт? Он такой был, но он сам, это, как сказать, в незнании. Эмоции, они только переехали. У него паника была, да, немножко? Паника, да, они только переехали. Они сами не знают, что делать. Ну, сейчас вообще какая ситуация у вас? Ситуация отличная. Да? Никаких вопросов. Все вовремя сделали. То, что сын вас поднимал вопрос, значит... Все, закрыли давно. Ошибся, да? Он ошибся еще в тот же день, ему сказал. По лечению дарили ему. Нет, вопросов нет. Жалоб нет. Сіз өзіңіз мұқтаждарасыз, жазылып кеттіңіз. Салып кеттіңіз. Быстрее давайте мне отсюда вытаскивать, вы заеду. Жақсы, сау болыңыз. Аман болыңыздар. Мавики, мы мына жігіт молодец постоянно. Днем и ночью помогает. Всю ночь работает. Всю ночь? Осы кісі ма баллондар тасып жүрген, міне мына азамат екен. Рахмет, аман болыңыз. Лучше любого волонтера. Өзіңіз көрдіңіз ғой, міне, құрметті азаматтар. Әлбет желіде, шында көрісті бізде, байлада паника түсіп кетеді. Паника, эмоция, онда бар түсінді болады, жақындарда ауырғасын, кім қиналмайды. Сол кезде мына Сережанның баласы Шыңғыстегі жігіт әлеуметтік жазып осындай болмады деген ал ағамыздың өзімізді сұрап отыр. Иә, иә. Керісінше айтып отыр да, дәрігерлердің жақсы. Мына кісі сол күні тек бірінші күн кіріп жатқан еді. Врачтардың еңбегінің көп екенін мойындаймыз. Мына кісіге надо прям алғыс хат берді. Мен айтайын дегенім, түсірікші келіп кететін адам бұйырса жазғанымыз. Мына кісілер ең көре неше айын жұмыс жасап жатыр. Әлі бұл кісі еті көрінбей, бұл кісілер әлі қанша жер еді. Үйге бара алмай, бала шағасын көре алмай, ата анасын қауыша алмай. Осы кісілердің дәрігерлер еңбегі дұрыстап бағаланса деген ойым бар, тілегім бар. Қосыламыз сізге. Біз шексіз бұларға. Сізге де үлкен рахмет. Көмектесіп жатырсыз, сау болып кетіңіз. Кейбір мына жаңа баласы да жазған, соны болмау үшін. Адамдар айтсын. Өз білесің, бәрі де көбісі жазады, әртүрлі жаңа жаңа айтайын. Міне, өз көзімізді кигіздік, арнайы сұрадық ағамызды. Ағамыз керісінше бәрін айтады. Дәрігерлер қолдан келіп көмектесіп жатыр. Сондықтан құрметті халайық, осы үндеуді сізге шақырамын. Сабыр етейік. Дәрігерлер өз қолдарынан бәрі қолына келетін нәрсені бәрін жасап жатыр. Сондықтан кейбір кезде әртүрлі шағымдар болады, қарамай жатыр, бетпей жатыр. Әрине, әр науқастың көңілін табу өте қиын. Себебі жаңа айтып кеткендей, ауруханаға шақырған кезде жүріп келе алмайды ғой медбике. Ол уақыт кетеді. Оның бәрі қадағалауда. Бәрі бақылауда. Мына жерде врачтар бәрін істеп жатыр, бірақ ол врачтарды обеспечить ету керек. Дұрыс айтады. Қолдан жоқ болса не істейді бұлар? Дұрыс айтады. Дәрігерлер бәрін белсенді, бәрін істеп жатыр. Жүгіріп жүр жаңағы кешке шейін.
Аха, сіздерге де рахмет, сауап кетіңіздер, аман болыңыздар. А? Так, болды ма? Ма, мына киім мен уже қыс. Медикаменттер ма? Сұрап отқан ғой, медикаменттер уақыты келіп тұр ма дейді. Дәрі, дәрі. Енді көтерген жасыға келген осындай көрдіңіз ғой, соның арқасында баласы жазғанын әпесі басқаша айтып тұрамыз. Эмоцияға салынады, кішкене паника болады, қорқыныш болады. Бірақ айтып отырғаны, мына сәбилен ағамыз басынан бастап олай болған жоқ, түсініп кеш болып қалды. Сондықтан сізге алғысты білдіреміз. Осындай ашықтың арқасында халық түсінсін деп біздің мақсатымыз да сол. Рахмет. Ал сәттілік тілеймін сізге, аман болыңыз. Енді Абат Жаңғырханұлы, осы жерден эфирді аяқтайын. Келесі неге барғанда сіз жерден қосайын. Енді менде қолымда өзімде демалу бар ғой. Сіз костюммен, мына костюммен демалу расында өте қиын екен. Сондықтан да мына дәрігерлерге артық әңгіме айтып жатқан азаматтар кішкене сабыр сақтаңыздар. Біздің мақсатымыз сол болды. Иә. Бірінші Бірінші, сіз өзіңіз таныстырып кетесіз ба? Брикаус. Алмабек Панарбайұлы. Бірінші шағын аудандағы прокурор баспекінің тұрғалайдыр болып. Осы бірінші елден бері қарай шықта жасап жатырмын. Бізде прокурорлық баспекінің 130 орынға арналған, бүгінгі күнге 36 адам жатыр. Екі этаж. Бұрын бізде туберкулез диспансерімен қасымыздағы екеуі екі прокурорлық стационарға бар. Ал осы больницада ашылғаннан бері қарай бірінші шағын аудандағы спарк деп біз оны инфекциялық госпиталь деп жібердік. Қазір мұнда орта дәрежедегі науқастар бар. Қазір қанша науқас жатыр сізде? Бүгін 36 науқас жатыр. 36 науқас жатыр. Қазір біздің тұрған жеріміз, яғни мына дәрі дәрмектер. Дәрі дәрмектер сақтайтын бөлме. Сізде қазір дәрі дәрмектер барлығы жеткілікті ме? Дәрі дәрмектер баршы. Облыстық ауруханада қандай дәрі бар? Соның бәрі осы біздің мекемеде болған госпитальде бар. Күнделікті күнде қажетті дәріні алып тұрамыз. Бірақ ішінде кейбір дәрілер жоқ дәрілер бар. Амбробен, Аскорбиновый кислота ма? Сондай дәрілер бізде жеткіліксіз. Жеткіліксіз, Заменителдері бар, иә? Хорошо. Заявка. Кеше мен өзім мына СК фармацияға барғанмын. Сол кезде, егер мен қателеспесем, амбробен ампуласы ма? Мен көргенсіз жаяқпын сол жақта. Иә, онда оны дальнейшем. Мен облыстық больницаға 35 наименованиені тапсырыс бергенмін келген кезде. Соның енді где-то 20-тейін алдық. Оның наименование жоқ деп айтты. Оның ішінде дәріден басқа да ақпарат керектігіне құралдар. Енді қазіргі кезде мына дәрілер қой несі ғой сонда. Онда ары қарай емделушілер несіне өтеміз ба? Өзіңіздің рұқсатыңыз бен. Есть те лекарства, которые есть? Абат Жаңғырханұлы. Это грязная зона. Очки берем. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Рахмет, еңбектеріңізге. Аман болыңыздар. Абат, рұқсат сұрап көрші ке, кіруге болан екен. Қызмет көрсетуі қарым-қатынас жақсы ма? Шүкір. Емдомдары уақытылы бәрі жасалып жатыр ғой. Солардың арқасында басымыз бөтен бәрі. Дәрі-дәрмек жеткілікті бәрі. Санитарлы жағдай осы жерде бәрі жақсы ма? Шыбын жеватыр енді. Шыбын? Кішкене болады ғой енді. Қашан түстіңіз апай? Мен деген шүкір болды.
3 күн ба? Туберкулезден бер гана ауырып калдыңыз ғой. Иә, сол жақта жатты бұл кісі. Сосын туберкулез жапқаннан кейін жаққа ауыстырды. Ол на поправку кеткен кісі ғой. Иә, жақсы. Апа, сұрақ, жалпы дәрі-дәрмек бойынша қандай қажеттілік бар? Енді басында кішкене қиын болды, дәрі Жалпы дәрігерлердің жұмысына қанағаттандырар баға бересіз бе? Сіздің айтарыңыз бар ма? Ұсыныс пікір айтасыз ба? Жоқ, шағымдарыңыз, ұсыныстарыңыз, алғыстарыңыз болса айтыңыздар. Отатман. Хорошо, аман болыңыздар. Сау болып кетіңіздер. Иә. Абат, каждый палата кірерде ұрсат сұрап жүріңіз. Мана ұрсат берген жоқ көп жер. Болсы да? Көрдіңдер ме, адамды азайып келе жатыр. Індетті жеңіп келе жатырмыз. Яғни, бос палата. Мана жердің, мына бірінші микрорайондағы провизорныйдың жағдайы кеше біреулер ремонт жоқ, іші бардак деп еді, сонда іште. Бәрі таза. Саламатсыз ба? Рұқсат сұраңдар. Міне, мына жерде де орын болсын. Саламатсыз ба? Дәрігерлердің емізді уақытылы алып жатсыз ба? Барлығы да ойдағыдай ғой. Ешқандай арыз шағым бар ма, жоқ па? Дәрілеріңіз жеткілікті ма аға? Ешқандай қысым көріп отырған жоқсыз ба? Ойдағыдай ғой бәрі. Тамағы, санитарлық жағдайы бәрі. Сауығып кеттіңіздер. Ем болсын деп. Мына камераның жағдайы. А, камера дейсіз. Мына жақта палаталар бос па сонда? Жоқ, бос емес, палаталар жатыр. Алай қоңырбайшыға, амбра деген футболдарда. Амбра менен ескеше мен. Науқастар айтып отыр ғой, сол. Рұқсат сұрап көрші Абат Жаңғыртанға кіруге. Көп палаталар рұқсат бермейді да кіруге. Дәрігерлердің нелері сұрайын деп еді, қалай пікіріңіз, ұсыныстарыңыз бар, сол үшін рұқсат сұрай бастамыз сізден. Я вот сюда вообще. Давай, мы жаждаем жахты. Жаждаем будем жахты. Давай, или жахты хороваты ма? Давай, или жахты хороваты ма? Я говорю, да, вот и жахты. Вот, молодцы. Тут прям мы с ним шишмили. Мы с ним шишмили бы. Когда мы с ним айтын шишмили? Бит босан келген бұны келген шишмили. Так. Аз сон келген бүгінгі шешмили бұзан айтын шишмили. Он не жоғал көрген пелі өрмәтін өлі айтып, кім көрді? Кім көрді? Бегеден дейміз. Қайды кеп? Результаты, ана, неңізде тігіл тұрған шар, оны лечіше врачыңыздан сұрайсыз, айтады, қандай не олған. Қақсап, қақсап. Емдеп жүрген дәрігер екі қыз бар ғой күнде келетін. Сіз кім? Азиза ма, Айгерім ба біреу? Сол кісілерді сұрайсыз, сол кісі біледі. Нашар болса айтады ғой сіз анауыңыз мына отыр. Значит, жақсы болған ғой. Бесін білгендігі отыр да. А, хорошо. Айттырамын қазір. Оны береді, береді. Жалпы жағдайың жақсы ғой. Рентгеннің снимкісі ма? Иә, рентген келген көрсетіп ғой, результатын айттым. Бұрын келгеннен өте жақсы. А, болды, сау болды. 2 күн болды, 2 күнде мен әп сетім асып, тамақ ішіп отырдым. Аха. Жаңа енді өзіңіз көрдіңіз ғой, 37 болып тұр. Температура ма? Температура. Сатурациясы бұл үшін 99 болып кеше өлшеген. 99 здоровый адамда жоқ. Мен өзім 96 сатурациям. Жақсы, сауығып кетіңіз аға, ем болсын, ауырмаңыз. Аман болыңыз. Кезетек ма, мына. Кәдімгі, мына киім вообще не екен. Иә, мына киім вообще не екен. Бүгін деген киімнің түрін кетігенді.
мына врачтарга дейин. Мына кийим менен жүрүү өтө кыйын экен. Саламатсыздар ма? Халк бакоо деген го, келип кибир арыздар барат халк чыгымынан. Осы биринчи микрорайондо провизорду түз карамайт, дарыдар менен сосун өзүнө кер байланыш эсебинде сизден тикирип сурайм. Жалпы дарыгерлердин калай көңүлдөрү сизге карап атырмы, көңүлдөрү атырмы, дарыгерлериңиз жетиптүү ма? Себеби бул жерде шын айтуу керек да, сонун аркасында биз эртең бийиктерге ысыныс берип, кажет дарыгерлерди камтамасыз этүүгө кибир мындай ар түрлүү алгасыр айтат го жанагы тумалактарына дарыгерлер карамай жатыр деп. Эми дарыгерлер жумушу өтө оор. Жалпы дарыгерлерге шагымдарыңыз болсо айтыңыздар, ашык биз тыңдайбыз сонун. Бәрі де жаксы, дарыгерлер бәрі жеткиликтүү ма? Бәрі де нормально. Жақсы, онда рахмет сіздерге. Аман болыңыздар, сау болып кетіңіздер. Низкий поклон всем врачам. Врачтарға айтатын тілегіңіз болса, айтыңыз. Мен как раз прямой эфирді қосып қойдым. Міне, естіп жатсыздар, өздеріңіз көріп отырсыздар жағдайды. Рахмет айтып жатырған. Орынсыз да врачтарды қаралауға болмайды. Орынды жер болса, оны айтуымыз да керек. А үште де бар ма? Мына канчадан жатыр осы жерде? 17 адам жатыр. Кеше лас деп сүйлеп жатыр. Көрсөтүп карай кетейикчи бәрін. Мына туалетті. Ажетхана карап атқан. А кешке қарай кішкене тамақ қабылдау жағын айта ма? Иә, алдыға дейін кішкене бір екі сағат. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Иә. Қазір енді еще жазғы мезгіл күн ұзақ. Мынау үшінші қабат. Ауаны тазартып тұрады, микробты өлтіреді, адамға зияны жоқ. Аят, рұқсат сұраш. Жақсы. Енді шалам болады. Қалай мына дәрігерлер жақсы қарап жатыр ма? Дәрігерлер тамағы, барлық жағдайлары да. Мен бұны білмеймін. Ұялмаңыз, қорықпаңыз, шынын айтыңыз. Мына дәрігер қарамайды, мына дәрігер дұрыс емес деп. Біз қоғамды бақылау жасап қарап жүрміз. Кішкене елге де болсын, мына дәрігерлердің де еңбегі ұшан теңіз. Дәрі-дәрмектеріңіз жеткілікті бар ма? Ешқандай шағымыңыз жоқ па? Егер айтатын бір неңіз болса айтыңыз. Жақсы, онда сауығып кетіңіз, ауырмаңыз. А вот давайте дальше. Мынандай міне мына жерде де бар екен жаңа. Барлық жерде ол орнатылған, ол күнкүнгі жұмыс жасайды. Иә, дәрігерлерде қауіпсіздігі. Иә, иә. Сол мынандай бақ. 26 провизорда 10 бар ғой. Ол сұрақтарға енді мамандар жауап берер, астына белгілермен жайырақ. Саламатсыздар ма? Қалай мына дәрігерлердің ем домы қарауы қызмет көрсетуі жақсы ма? Тамағы санитарлық жағдайы барлығы жақсы ма? Жақсы болып келе жатырсыз ба денсаулықтарыңыз? Қашан түсіп едіңіз? Бірінші күні мына халық кейбіреулер айтады бірінші микрорайондағы провизордың жағдайы нашар қарамайды дейді оған не айтасыз олай емес па? Себебі әртүрлі пікір бар бір эмоциясынан айтады бұрын жаңағыдай дегендей ғой енді сол өздеріңіз сияқты азаматтар кейбіреулер сондай пікір жазады да сондықтан ол наоборот осында удобство жақсы дейді ол. Хорошо, онда аман болыңыздар. Происходит уход за вами в ночное время.
В ночное время дежурят ли медсестры, подходят ли, производят ли осмотр за вами? Делают массажи, гидромассаж. Жалоб жоқ қой, да, ешқандай? Хорошо, рахмет сізге. Сауық кетіңіз. Алмай қорбайыш, массаж деген осы пневмонияны аурудың сондай мамандар шешіп жатса, мүмкін қажеттілік болса, бір кейбір адамдар жазады, ерікті болдым деп массажист болып жұмыс істеп едім. Осыған дайын болдым. Оған қалай қарайсыз? Жалпы сізде маркастан массаж жасайды, сол жерде президентке снимать етеді. Оны мысалы былай деп кесті, аурухананың өзінің ережесі бар, алгоритм бар. Егер ол келсе, бейнес сот кіріп, көмек ретінде жасаса, соған қалай қарсыңыз? Сізге азаматтарымыз неліктен біз олардың бәрін табысындарын келдіреміз. Жалпы өткенде ана жақта мысалы реанимация қанчадан керек дайындасын? Хорошо, оны айтамыз. Жалпы сізде мамандар тапшылығы бар ма қазіргі таңда? Мамандар тапшылығы қазір жоқ. Қазір жоқ па? Үйімнің басынан мысалға мына 10-ына дейінгі уақытта бізде қатты маман тапшылығы болды. Дәрігер жетіспеді. Даже түнде дежурствоға мен өзім шығып резатқай бөліне көрсетіп тұрған күндеріміз болды. Ал сізде андай кислородный аппарат бар ғой, сол жетісіп тұр ма барлығы? Кислородный аппарат бізге көп рахмет Ақтау қалалық әкімшілігіне. Өткенде кислородный баллонды күндіз түні бізге жеткізіп әкеліп беріп дежурствоға қойды. Сосын жаңағы редукторларын барып сатып әкеліп берді, көмектесті бәрі. Сосын тағы небулайзер дейтін бар ана тамақты жерде, оны да 15 ана жерде каждый палатаға кеше өзіңіз 19-ға сізге жеткізді. Иә соның бәрін жеткізіп жатыр. Біз не жазып береміз, мынау кетіп керек болып жатыр деген ары қарай жүріп мына бір сұрақ бар да, өте маңызды сұрақ. Жалпы енді біз өзіміз келіп тасып көріп отырмыз, шын нәрсе қорқып отырмыз да, сақтану шарасы ең бірінші кезекте тұру керек. Сонда мында сұрақтар туындаватыр. Медицина қызметкерлерінің қорғаныш құралдарын вирусқа қарсы тұрады екені белгілі болу керек дейді да балаларда. Сосын бүгінде өзіңіз білесіз, облыста өкінішке қарай дәрігерлеріміздің жұқтырып қалғаны, ауырып жатқан сандары көбейіп жатыр да. Сондықтан мыналардың бәрі сізге дұрыс жетілікті ма, дұрыс па, қандай ұсыныстарыңыз бар, кемшілік бар ма, себебі ол да маңызды. Сіздің денсаулығыңыз ертең біздің елдің тағдыры деп жатқан сияқты, сондай мәселе бар ма, қандай жерде біз көтерейік? Мәселе мына мысалға бізге мына мен марттан бастап жасап жатырмын 20-шы марта. Бас кезінде проблема болды мынандай киімдермен, жоқ болды мына наразылық, біз оны бірнеше рет пайдаланған кезіміз болды. Содан кейін бір аптаның ішінде ме бәрін жеткізіп тұр, одан бері қарай тапшылық көрген жоқпыз. Но бірақ бізге мынандайдың дышащий ауа кіріп тұратын болса, мынау қазір ауа кіргізбейтін жүрміз, ол қазір сылқып сөйтіп кетті. Мен күнде мысалға үш этажда обход жасағанда бір жарым екі сағаттай жүремін ғой. Ана жерге барғанда бүйтіп сығып аламыз судың бәрін, мынаның бәрі кетеді, шаршайсың өзің. Денсаулық сақтау басқармасы бұл мәселе бойынша мәлімдеме ме, хабарлама ма, мынау хабарлама енді бүкіл Қазақстан бойынша проблема ғой. Қазір мынандай немен қамтамасыз етті мотаиә, мынау бәрі аз бе, соны пайдаланмады көпшілігі. Біздер осындайдан бір келгенде кейбіреулер размер келмей қалады бізге. Сосын мынандай бір сұрақ, жалпы осы пневмониямен осы прогнозды қайтқан адамдар саны бар ма сонда мағлұматыңыз? Айта аласыз ба? Қай уақытта қайт? Осы шілде айынан бастап. Шілде айынан бастап осы біздің өзіміздің осы жақта, мен бірінші шілдеден бері жұмыс жасап жатырмын, жақта қайтқан бар болғаны 8 адам. Ал ар жақтағы неде білмеймін, мамсарменде жоқ, біз оны сыйлықсыта алмаймыз, тек осы біздің провизор бойынша 8 адам бар. Мына келетін адамдар тамаға келетін әртүрлі, олардың бәрінде біреуінде болады, біреуде сақтану несі болады, соның бәрін қадағалап сіз келетін адамды біз кіргіздірмейміз, тамақты сырттан әне жерде не бар, акушеркада қабылдағылар қай палата екенін жазып береді, сосын келеді, олар ішке кірмейді. Басында адам санағыз кезде болғанда бір уақыт қабылдап отырады. Біз қазір мына адамның жағдайына байланысты екі рет қабылдайтын болдық. Әдетке дейін бір уақыт 11-ден 1-ге дейін деп, сосын 4-тен 6-ға дейін деп жазып қойдық, бірақ 4-тен 6-ға дейін қабылдамаймыз біз. По мере возможности бір қанша сотрудниктер кеткенше осы жерде қабылдап до конца таратып беріліп жасасаңдар. Себебі науқас деген бізде тұрдыстансыден ауысып келді ғой, келгенде жағдайы өте нашар болды, оны біз өзіміз көтеріп осы палатаға салдық. Міне алмай қонарбай іші өзі куә ғой, осы жерде бірге жүріп өте жақсы нашар болды жағдайы. Қазір енді шүкір жағдай жақсы, демалып тыныс алып отыр. Жақсы, ары қарай жүре берейікші.
А были ли перебои с водой питьевой у вас? Перебоев не было. Проблем не было с водой, да? Вот эфир центрами с приемной лаборатории. Здравствуйте. Здравствуйте, доброго дня. Здоровья желаю вам. Мы являемся как бы общественным контролем. Много поступает жалоб, что в первом микрорайоне правительных условий врачи недостаточно внимания уделяют. Мы хотели просто прийти, соответственно, да, встретиться с вами, с пациентами, узнать, какие есть вопросы, проблемы, может, пожелания. В это непростое, нелегкое время очень сложно врачам. Мы их поддерживаем, но с другой стороны, хотелось бы, чтобы лицо открыто было, понимали, все ли получается правильное лечение, достаточно ли лекарств, есть ли внимание со стороны врачей, какие-то есть жалобы, предложения. Ну, с лекарствами вы сами знаете, сейчас проблемы какие, что с лекарствами. Так что есть, мы получаем. Лечение все вовремя, да? Осмотр врачей, да, отношение к вам. Дежурные вечером смотрят, проходят. Особенно вот ночное время, когда, вот, допустим, кто-то там, такого нет? Автоволосы, Маңғыстаулысы, автоволосы. Жазуға енді наяқтанды ғой. Ыңғайсыз болып тұр. Персонал хороший. А вот то, что в обществе говорят, что первым микроном провизорно не смотрят, плохо смотрят, это не соответствует правде, да? Ну, на самом деле, я сама здесь только два дня. Скажите, а кроме тех препаратов лекарственных, которые вам здесь, ну, так скажем, колят, назначают, родственники ваши дополнительно приносят какие-то лекарства? Сейчас вы идете на поправку, да? Самочувствие хорошо? Улучшается, да? То есть в полном объеме? А какие лекарственные препараты? Тағыда бар ма? Жақта палаталар? Бұл жақта да бәрі бірекәнің жатыр. Жөп етуіні қарап кетек кетем. Ода астында аят приемныйға түсекші сұрады. Приемныйды айты отыр, адамдар толып тұр деп. Саламатсыз ба? Жағдайыңыз қалай? Біздер мына қоғамдық бақылау жасап жүреттік қой. Врачтар жақсы қарап жатыр ма апа? Дәрілеріңіз барлығы жеткілікті ме? Септри. Қашан түсіп едіңіз апа, больницаға? 10 күн. Қалай былай, жақсы болып келе жатсыз ғой, а? Бір шағымдарыңыз жоқ па айтатын? Хорошо, жақсы, онда аман болыңыз. Аға сау болыңыз. Неге барайықшы онда? Сонымен үшінші этаж бітті. Мына жерде Абат Жәңгірханұлы. Адамдар көбіне жазып жатыр, осы жерден тікелей приемныйға барыңызшы, сол жерде адамдар кіре алмай тұр, сол жерде адамдар... Әрі жақсы, онда қабылдау бөліміне барайық. Осы жерден тіке эфир сөндірмейік, потому что... Жалпы көріп, қандай жағдай бар екен. Мына Амел Қадырбаевич мында сұрақ туындайды да, халықтар алдынан. 26 жанрда проверілді орын көп та, 1 жанрдан проверілді өте орын аз. Мына костюмнен бар ғой, жүрегім қысылып мен. Вот здесь инъекционные есть, там может быть
Пахазуха, пахазуха деп жатсыздар ғой, енді қайтеміз біз. Біз күнде бейт рұқсат деп бейт жүруге. Саматсыз ба? Приемный үш жер ма? Приемный... Қазір бізде приемный бұл жерде жоқ қой. Қай жерде приемный? Науқастарды қалай қабылдайсыз? Қай жерден? Как принимается ваши больные? Там процесс благовидения. Полный? Полный. Как нормально? Как поступает? Мандан келет, а направлен мишақтан келген дәрігер қабылдап отыр. Талаш, маған жүре бастап. Осы жерден келеді де? Осы жерден келеді, скорый мен. Коляс ішіне болса мынау мен, арай келетін болса мынау мен. И ары қарай ішке кіргесін. Дәрігер қабылдайды да, қай этажға жіберетінін айтады. Сосын сол этажға көтеріп кетеді. Біз мынада болдық қой, мына туберкулез диспансерде осы өткен демалыс күні көштік бері қарай. Жаңа кісілерді осында аударып алып келдік. Екеуі бірдей не болды ғой, провизор. Областной больница ашылғаннан кейін мынаны жауы инфекцияға бердік. Ана қасындағы инфекция. Бұл жерде 70 орынға 96 адам жатты. Сонда бар ғой. Сол ішінде проблема 70 орынға 96 адам. А 70 емес, а 70 емес. Бұл 96 больных. Вот тогда проблема действительно была. А сейчас Қазір енді оларға ананы босатып берді, қазір 20 адам анаған ауыстырған. Қазір таңда мына инфекционда жаңағы орындары өзінің сәйкес келді, иә. Қазір мәселе жоқ. Орын жоқ болу керек мәселе. Енді оның өзінің басы. Енді бар ғой, мынандай сұрақта сонда қазір приемный қабылдау қай жерде? Приемный қабылдау негізі областной больницада. Аха. Областной больница қарайды да, аурудың жағдайы средней тяжести бір. Бөлет, яғни тяжелый болса сол жақта да? Аха. Бізде қанша орын бар екен. Сосын ол бізге жібереді, біз мына жерден сразу көтеріп жібереді. Хорошо. Қалды ол жақта негізі біреу. Енді мына бүгін тікелей эфирді қосқанмын. Астына енді жауапты мамандар өздерінің жауаптарын жазады да халыққа. Біз барымызша өзімізше көрсеттім енді. Рахмет барлығыңызға. Ассалаумағалейкум, құрметті жерлестер. Құрметті азаматтар, мына бүгін біздер қоғам белсенділері Римма Отызбайқызы, Аят Сүгірбай және мен Абат Жаңғырханұлы өздеріміз бастауымызбен, өздеріңіз білесіз, алдында әрқандай мәселесін көтергенбіз, сол нақты шешімдерін құзырлы органға жіберіп қазіргі таңда шешімдерін тауып жатыр. Енді мына бүгін көп әлеуметтік желіде қоғамда талқылайтын мәселе дәрігерлердің, ақ халатты жандардың кезінде осы науқастарға дұрыс көңіл аудармайды, дұрыс ем бермей жатыр, дәрі дәрмек жетпей жатыр, және де осы провизорлық орталықтарда осы ақтау қаламыз ашылған, ол яғни 26 шағынауданындағы ауруханада облыстық, 1 шағынауданындағы инфекциялық ауруханада, бұрынғы провизорный 1 шағынауданындағы перзентхананың ғимаратындағы науқастардың жағдайлары төмен болғасын, біздер қоғам белсенділері ретінде қоғамдық бақылау есебінде өзіміз барып арнайы әкімдіктің, облыс әкімдіктің рұқсатымен денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен барып өз көздерімізді көреміз, соның көрген нәтижесін жалпы провизорлық орталықтарда жұмыс жүріп жатыр, дәрігерлердің жұмысы өте ауыр, сондықтан түсінікпен қарауымыз керек. Ендігі мәселе айтайын дегенім, әрине кемшіліктер бар, оны мойындау керек, ол кемшіліктерді біздер қазіргі таңда соны осы жүйені пайдалана отырып біздің облыс басшыларымызға, биліктерге бір өзіміздің үндеуіміз бар. Оның ішінде қазіргі таңда ең қажет дәрігерлердің беретін алгоритм бойынша жетіспей жатқан ауруханалардағы тапсырыс бойынша дәрігерлер толығымен жетіліп жатқан жоқ. Сондықтан осы мәселені қолға алып біз жазбаша ұсынысымызды береміз. Ол амбромена жаңағы біздің антибиотиктермен, сосын аскорбиновый кислота дәрілерін осыны 26-дағы аурухана мен осы 1-ші шағынауданындағы орналасқан біздің провизорлық орталықтарға тез арада толық жеткізілсе деген осындай ниетіміз бар. Және де жаңағы инфекциялық ауруханамен кездескен кезде осы жердегі соның басқарушысы Мейлан Аманжолқызы айтқандай, күн 80 метрге жетпей жатыр. Сонда біз қазір демеушілерді дайындап, қазір 50 данасын апарып береміз. Одан басқа мұнайлы ауруханасында басқа да провизорлерге осы ауылдың азаматтары өзінің демеушілеріне осындай көмек көрсетуге дайын болып шешім қабылдадық. Құдай қаласа ертең арғында жеткізіп береміз. Келісімсіздер өткен. Енді екінші мәселе әрине шынды айтқанда мына кейбір сол провизор орындарда еріктілердің қажеттілігі болып жатыр. Оны кеше дәрігерлер де өзі айтты. Қазір барлық біз барған провизорлық бойынша қандай қажеттілік екен, қандай мамандар екен біз есебін алып
біз оны өзіміздің құрылған штаб бар, сол жерде осы тұрғындарға үндеу жасаймыз, кім қандай маманы бар, кім қандай қабілеті бар, ерікті болып жұмыс жасауға, сол жерде өзінің көмек көрсетуге дайын болса, соны шақырып, үйретіп бағытқа саламыз деген ой. Және де тағы да біздің көтерген мәселеміздің бірі, бұл енді көптеген өңірлерде болып жатқан үлкен сұрақ, ол мына біз барғандай патология аналатының орталығындағы морг деп айтылады ғой, соның ішіндегі бір кемшіліктер бар. Енді ол адам саны көп болғасын, ол ғимарат ескі болғасын, оған арналмаған, себебі өкінішке қарай қазір індеттің кезінде өлік саны көбейіп қалсын, сол жерге арнайы рефрижератор қойып, бір қондырғы қойып, әкімдіктің қолдауымен осы мәселені қарастырып жатырмыз, ұсыныс береміз. Осы енді осындай мәселелерді біз көріп, осы тез арада шешім қабылдаса, және де мына кеше келген ресейден келген арнайы топтардың дәрігерлердің өзінің бір нұсқаулары болса, соны мысалы телевидение арқылы ақпарат жұмыстан жүргізсек, мысалы алгоритм бойынша осындай ауру науқастардың осындай ем алу керек екен, мына біздің облыстық телеарнадан немесе әлеуметтік желілер жіберілсе деген сондай бір ұсыныстарымызды мына біздің облыс әкімдігіне жұмсаймыз. Халыққа көбірек насихаттау жұмыстары ма? Иә, себебі халық көбінесе білмегесін, түсінбегесін, әртүрлі өзінің білеуінде жаңағы әлеуметтік желіде қарап, әртүрлі ақпарат бойынша ем алғады да, сол емнің ары қарай кері әсер тиіп жатыр. Мысалға қазірдің өзінде желілерде жазып жатыр ғой, Россиядан келген врачтар біз кездескіміз келеді, сөйлескіміз келеді, емді қалай қабылдайды. Сол дәрігерлерден онлайн сұхбат жасап, қай бағытта кеңес алып, сондай мәселелерді қолға алсақ деген ұсыныстарды жібереміз. Рахмет. Аяқсыз қосамыз. Мен де толықтырып кетейін, құрметті желі қолданушылары, өздеріңіз де көрген шығарсыз тікелей эфирден, біз бүгін міне қоғам белсенділері болып халықтық бақылау жүргізейік деп, және де азаматтардан келіп түскен көптеген шағымдарды басшылыққа ала отыра Ақтау қаласында орналасқан барлық провизорлық орталықтарға барып жағдаймен таныстық. Ол жердегі дәрігерлердің жағдайын көрдік, сонымен қатар қоғамда орын алған наразылық, арыз шағымдарды да көтерген болатынбыз. Енді бастапқы кезде кішкене түсініспеушілік, жұмыстың реті бірден қолға енді алғанмен де бір қателіктер болды, бірақ қазіргі таңда барлығы да реттелді. Өзіміз көрдік, науқастармен сөйлестік, олардың да тілегін, арыздарын тыңдадық. Енді оларда арыз болмады, тек қана тілек болды, және де дәрігерлерге ризашылықтарын білдіріп жатыр. Енді біз азаматтар болып түсінуіміз керек, бұл кім кімге де оңай емес, денсаулық сақтау басқармасына да, халыққа да оңай болып отқан жоқ. Сондықтан қазіргі таңда барлығы бір ретке келген сияқты, нақты айтсақ провизорлық орталықта ол жерде келушілер де емдерін алып жатыр, жеңілдерін үйлеріне үй жағдайында емделуге жіберіп жатыр. Сондықтан бірақ үрейге бой алдырып, жаңа бойларын паника билеп, әртүрлі эмоцияға түсіп шум шығарып жатқан азаматтар да бар, оларды бәрін сабырлыққа келуге шақырамыз. Сонымен қатар мына әріптесім айтып кетті, біз жаңа мәйітханаға бардық, қоғамда мынау WhatsApp желісінде әртүрлі әңгімелер, әртүрлі видеолар тарап жатты соңғы уақытта, оның ешқайсысы шындыққа сәйкес келмейді. Мәйітханада барлығы да орнымен жасалған, шыны керек кішкентай ғана адамға есептелген мәйітханада қазір адам саны көп, бірақ дегенмен де олар сөрелерін дайындап қойған, енді соңғы сапарға шығарып салуға барлығы дайын. Сондықтан азаматтар, бірінші үрейге бой алдырмайық, сабырлыққа келейік. Сонымен қатар қазір қоғамда күш қуаты бар, осы елге, халыққа жан ашитын азаматтардың топтасып бірлесіп осы ауырып жатқан, қиын жағдайда болған азаматтарға көмектесуге шақырамыз. Біздің қатарымызға қосылыңыз, біздің қатарымызға қосылмасаңыз өздеріңіз өз беттеріңізше де айналысып жүруге болады. Сондықтан осы тірліктен қалыс қалмайық, ел ортақ, жер ортақ. Сондықтан бәріміз атсалысайық, белсенділік танытайық. Кәсіпкеріміз бар, медигіміз бар, тіпті қол күшімен де көмектесемін деген азаматтар болса, біз бәріміз әлеуметтік желіде бармыз. Жазылыңыздар, тіркеліңіздер, нөмірлеріңізді қалдырыңыздар. Халық болып, ел болып біз індетті де жеңеміз, барлық қиындықтарды жеңеміз. Мен оған сенімдімін, халықты да соған сендіргім келеді. Рахмет. Тағы да бір айтып кететінім, дәрігерлердің бір өтініші, мына біздің тұрғындарымызды халыққа айтатын, жаңа Аят мырза айтып кеткен сабырлық сақтап, соның ішінде дәрігерлерге көмектесу үшін біздер солардың айтқан кеңестерін және тәртіпке бағынуымыз керек, яғни орындау керек. Яғни ол бетпердеге киіп, қоғамдық жерлерде бір бірімен жиналмай сол сақты шаралар жасасақ, біз дәрігерлерге көмегіміз болады. Яғни ережеге бағынайық. Иә, көбісіне шын айтқанда әлі де қалада жүрміз, көптеген жерлерде адамдар әлі де түсініп жатқан жоқ, бетперде кимей, басқа да сақтандыру өздерінің нелерін қолданбай
осында бір қауіпқа түсіп жатыр. Сондықтан ол бәрі өз қолдарымызда. Сондықтан ел ортақ, бәріміз бірігіп осы індетті жеңуге тырысамыз. Жалпы қазіргі мақсатымыз барлығымыздың да осы елдің амандығы ғой. Дұрыс айтасыз. Көрінбейтін жаумен барлығымыз бірлесе отырып жұмыстанайық, шақырамыз. Дұрыс.